Bismillah. Selametsizdir mi? Kaldarınız kalay. Biz dezinfekciya mamanı. Nau tärlep atkan jandık bul tarakan. Bul kay jerde jürseniz bul холодильниктин резинасын ичинде ошончалыкты көбөйүп алган. Bir tarakan кеминде 30-40 жумуртка калдырады. Нау сиз жерде не істеген сонда? Кадимиде бүкүл бала шагасы мен жети урпагы десек те болот, солай коңстанып алган. Тараканды биринчи башталгандан баштап кетирүүнүн амалын жасамаса, алар осылай көбөйүп алат. Мынау холодильниктин артында, мына көрүп отурсуздар, сеткасы, я, сол сеткалардын арасында да моторуна кирип кеткен жагдай болду. Өтө көп. Бул мени квартираны жолуна бир ак ирет дарылайбыз. Кырылып өлөдү, сосын бир жылдан кийин кайтадан осылай көбөйүп жатады. Мине таракандар. Biz sonuçta tez getirek deyip oylaymız, dozasını köbirek kılamız. Neyse tarakandı dərligende kalıptı jaqtayğa qarağanda dərini köbirek qosamız. Öte köp emes, sol 5 ml qosu kerek bolsa 1 litrge biz sol 7 ml nemese 8 ml quyamız. Jäne bizdin osı kanalda bar negizi tarakandı jumurtkanın sarısımen jäne борная кислота екеуін араластырып кетірге болады. Қалай дайындау керек екен бізде осы каналда бар. Каналға подписка жасасаңыздар көресіздер. Осы квартирде бүкіл плинтустарда және паравойдың артында және стеналарда трещина болды. Сол трещиналардың араларында да болды. Мына дәрі аппақ болып ағып жатыр. Значит, бұл дозасы көп деген сөз. Негізі дозасын егер өзіңіз білікті маман болмасаңыз, негізі дәрінің несін берілген мөлшерден артық қосуға болмайды, өйткені ол өте зиянды болады. Өзіңіз сол жерде уланып қалуыңыз мүмкін. Міне шығып жатыр, өліп жатыр. Уже бірінші дәріге түскендері, қалғандары мені қашатын жер іздеп жатыр. Қай жер дәріленбеді, сол жерде автомат машина. Ол автомат машинаның іші қазір өздеріңіз көресіздер, сүйіңіз болайын деп. Міне, өте көп моторының етіне шығып кеткен. Міне, масқара, өте көбейіп кеткен. Бүкіл темірлері, бұрыш-бұрыштары барлық жерінде таракан тола. Бұл таракандар одан қашып біздің үстімізге де мініп жатыр. Негізі таракандар адамның құлағына кіріп кетсе, олар қайтадан шықпайды екен. Өйткені бұлар кері қарай жүруді білмейді екен. Бұлар көлкі алдыға қарай жүреді екен. Тек қана дәріленген кезде ғана суға ағып, теріс қарай ағуы мүмкін. Міне, дәріні құйған сайын бұлар шығып жатыр. Ішіне кіріп алған. Сыртында қарағанда ешқандай із жоқ, көрінбейді. Барлық автомат машинаның беті осылай алынады. Екі шетінде шұрыптары болады, сол шұрыптарын шешсе осылай беті алынады. Бетін алып, мұны уайымдамай, қорықпай дәрілей беруге болады. Дәріні толықтай шашып, не парашоқтарды шашуға болмайды. Өйткені ол бір жерде қалып қалса, сосын айналып жатқан зиян болады. Ал мынау сұйықтық, ол тез кеуіп кетеді. Бірақ автомат машина міндетті түрде өшірулі тұру керек. Барабанның айналасының бәрі, автомат машинаның барабанның айналасының бәрі тараканға тола болды. Міне, мына қара точкалары, майда ұсақтар, бұлар тараканның балалары. Қанша ұсақ көріп тұрсыз, оның әр қайсысы таракан болып шығады. 50 жұмыртқа қалдырсаз, оның 40-ы міндетті түрде шығады. Кемінде 30-40 жұмыртқа қалдырады. 50-ден де көп жұмыртқа қалдыратындар да бар. Негізі бұны капсула түрінде қалдырады жұмыртқаны. Капсула сұйық болады. Көп жерде білесіздер, анау дәрілеген кезде артында бір кішкене төртбұрышты нәрсе жүреді артында. Тараканның артында сол өзінің капсуласы. Негізі дәріге түскен кезде бұл капсуласын кейін тастап кетеді. Араларына міне шығып жатыр. Автомат машинаның іші толған жұмыртқа. Көбейіп жүр, алды артына қарап жүгіріп, бірінші бүкіл жерді дәрілеп алып, содан кейін жаңағы холодильникті
дәріледік. Холодильникте де сыртында ешқандай білінген жоқ. Холодильникте міндет түрде резиналарын қарау керек. Резиналарында отырады, жан жақтағы резинасы. Ол іші салқын ғой қайтадан кіреді емес. Барлық жерге әртүрлі дәрілер шаша берген кезде бұл міне осылай тығылатын жерлері. Сұмдық көп, әр қайсы жүгіріп жүр ма, сары. Адам сөйлейтіндей жағдай. Іші толған таракандар. Дәріні құйған сайын шығып атыр, өліп атыр. Және тағы да шығып атыр. Мұндай көбейіп кеткен жағдайда міндетті түрде екі рет дәрілеу керек. Мынау видеода көріп отырсыз қанаты, қанаттары бар. Кейбір кезде бұлар дәрі ана қатты оулы дәрі болған кезде, дозасы көп болған кезде үстіне шашып қалған.